Жақын арада әлеуметтік желілерде кеңінен таралып кеткен Димаш Құдайбергеновтың бала кезіндегі мына сұхбаты қоғамда қызу талқыға түскен болатын. Біздің де осы сыныбымызда үлгілі оқушыларды бар, олардың атын айта кетсек, осы менің осы жан достарымның бірі осы Ғарыбжан Архат деген сияқты. Менің де осы кішкентайымнан дос болған бір үлгілі оқушы бар, бірақ та арасында жалқалам көтеді олды, бірақ жайлым бетірсін. Ондай достарыңа не айтар едіңдер? Мен осы досыма осы бір нақылсыз айта кетсем, осы әрқашан да осы биіктен көріне, осы білім жағына жоғары деңгейде болсын деген керек. Осында Димаш айтқан Архат Ғарыбжан бүгінде Астананың тұрғыны. Мектепте әншімен жақын дос болды, балалық шағы қамшының таспасындай қатар өрілді. Біз де Архатты қаладан іздеп тауып әңгімеге тарттық. Бала Димаштың біз білмейтін қырлары көп болған екен. Жігіт сонда деген байқау болады ғой, соған қатысқанбыз, ол өзі де қатысты соның арасында. Сонда мен айтқам, Димашына бізде бейне монтаждау видеоролик түсіру керек та, мен содан қиналып тұрмын, шамалы қол үшін берсем. Ол өзі сонда қатысып жүріп, өзінің жаңағы сюжеттерін дайындап отыра, маған да көмектесті да, былай қарасаң. Сонда мен сол жігітсіздіктен ұтып кеткенім бар, мен кейде қазір ойлаймын да, сол Димаш осы бұл менің емес, сенің жемісің көрсеткен. Осыдан бір жарым жыл бұрын мынау Республика көшесінде Астана қаласында келе жатқанмын. Содан бірден жаңа бір машинаның өтіп бара жатыр ғой енді ана жерде машиналар. Сонда бір дауыс естідім, Архат деген айқайлаған бір зор дауыс та. Сонда кім айқайлаған деп өйтіп артыма қарап қоямын, былай машиналар өтіп жатыр. Содан өте бердім. Содан тағы біреу айқайлайды, Архат деп үлкен. Сөйтіп артыма қарамай жүре беріппін, мүмкін құлағыма өзіме де сенген жоқпын. Содан қарасам артымдан бір ұзын бойлы бір жігіт жүгіріп келе жатыр. Үстінде жаңағы қара шубасы бар, үстіне костюм шалбар келген бір жігіт. Мен ой, Димаштың бойы да ұзын ғой өзі. Содан о, Димаш сен ба деп өз өзіме сенбеймін, мәссаған. Ол кезде жаңа Славян базарынан мына Витебскіде өткен жеңімпаз атам келген сол сәті ғой. Сонда қалайсың Архат, мәссаған деп сен жаңа бір бірімізбен амандасып көрісіп құшақтасып ана жерде мәз болған кезде қарап жатқан адамдардың бәрі түсінбей жатыр да ана жерде. Сонда сондай жаңағы Димаштың иә қарапайымдылығы сондай, көрдіңіз ба? Біздің мынау осы еліміздің біртуар азаматтары, өнер жолындағы азаматтардың, әке шешеңнің, туыстарының, одан қалды мынау бауырларының үмітін ақтап өсіп үлкен Қазақстанның атын әлемге паш етіп жатсың. Одан әрі қарай дами бер, жетіле бер, үлкен сахнадан көре берейік. Алға!